Көршілес Қытайдағы жер сілкінісін алматылықтар да сезінді. Бұл жөнде еліміздің төтенше жағдайлар комитетінің ресми өкілі Руслан Иманқұлов хабарлады. Шамамен 4 балдық жер сілкінісі Астана уақыты бойынша таңғы сағат 5:27 минут өткенде тіркелген. Зілзала ошағы Алматыдан 485 шақырым жерде болған. Ресми өкілдің дерегінше жерасты дүмпуінен ешқандай зақым келмеген және ешкім зардап шеккен жоқ. Эквадорда экономикалық дағдарысқа байланысты қатаң үнемдеу шаралары енгізілетін болды. Бұл туралы президент Ленин Морено мәлімдеді. Осыған байланысты әзірге 4 шара қарастырылған. Оның қатарында жоғары лауазымды тұлғалар үшін сатып алғалы отырған ұшақтардың біреуінен бас тарту, үкімет пайдаланған қымбат көліктерді қайта сатпау, жоғары лауазымды мемлекеттік қызметкерлердің жалақысын 10% азайту және Эмомобиль мемлекеттік компаниясына тиесілі жылжымалы мүліктің бәрін сату да бар. Ал үнемделген қаржы жұмыс орнын ашу мен тұрғындарды баспанамен қамтамасыз етуді қамтитын бәріне сапа жобасына жұмсалмақшы. Ал Эквадордың экономикалық дағдарысқа ұшырауына мұнай бағасының арзандауы және өткен жылғы жойқын зілзала себеп болып отыр.